Сәлем достар, бүгін сіздермен Абдулла. Бүгін мен сіздерге қалай видеоға музыка қоюды үйретемін. Бірінші болып Google деген приложениеға кіреміз. Ол жақтан қалаған бір музыканы жазамыз. Содан кейін соны тартып болғаннан кейін оны тағы бір приложение тартамыз. Видеолаб деген приложение. Қазір көрсетемін. Міне осы приложениені тартуымыз керек. Осы приложениеға кіреміз. Ортадағы плюсикті басып, қалаған бір видеоымызды таңдаймыз. Қалаған бір видео, мәселен, картинкадан да сақты болады. Картинкаға қоямыз. Мен мынаны таңдаймын. Мынаны басам да, осы приложениеда аудионы басам. Ішінен баспағам. Мен мынау полезно знать дегеннің ерін астына қымылдатып отқан жерін басып көрсем, онда мынақта астында да бір бәлелер шығады. Соны қайтадан мына қарасын бассам, мына шетіндегі қайтадан мынаны шығып қалады. Осы жақта аудио деген табамыз. Музыкаға кіріп, ең төбесіндегі оң жағында моя музыкаға кіреміз. Сол жақтан осы ашылады. Выбор звука дегеніне басамыз. Осы жақтан қалған бір звук музыкаларды аламыз. Мен музыка тартпағаныма соң, менде бір-екі голостар тұр. Менде музыка жоқ екен. Қазір музыканы тартамын. Сіз қалаған музыкаңызды тартуыңыз мүмкін. Сізге қандай музыка керек болса, соны тартасыз. Мен машаллах деген музыкасын тартқым келеді. Машаллах музыкасы деп скачатты басамыз. Ең біріншісіне кіреміз. Осы жақтан скачать приложение машаллах деп тұр. Осын басамыз. Екі рет скачатты басамыз. Загружено файл дейді астында. Так, енді мой файлыға кіріп, загрузкиді көреміз. Загрузки міне машаллах деген не тартылып тұр. Екеу, біріншісі секунден дегенде. Содан кейін енді қазір видеолапқа кіреміз. Ортасындағы плюсті басып, любер қалаған нәрсені таңдаймыз. Мен мына картинканы таңдаймын. Осы жақтан картинка 3 секундтық видеоға айналып кетеді. Оны көбейтсе де болады, ұзайтырып. 7 секунд бола береді. Аудионы басып, музыкаға кіреміз. Моя музыкаға кіреміз. Төбесіндегі мен айтқан выбор звука. Осы жақтан ең соңғыста машаллах деген музыканы тап. Ол дайын тұр. Енді осыны қоямыз. Осының бір жерлерін табамыз да кіріс қоямын. Қазір. Осы машаллах деген жері бар емес па? Осы музыка деген жерін басамыз да төбесіндегі. Сон басақ, астында бір не тұрады. Прям астының ортасында. Сон басамыз, содан кейін мына кесіліп кетеді. Содан кейін мына жағын ең соңына асық удалитті басамыз. Осыны ұстап тұрсақ, содан кейін осыны сояға тартамыз, қымылдата аламыз. Осыны сояға қымылдатып тұрғанымызда өз орнына келгенше осыны сояға қымылдатып тұрамыз. Бұл қымылдамай айтқанға біреулері ұқсап қалуы мүмкін, бірақ бұл қымылдап жатыр. Осы жерін бағанағыдай кесеміз. Осы жерін қайтадан өшіреміз.
Біздің енді осы неміз дайын. Осындай неміз. Zarlar değmesin ilan ettim bu kalbin. Содан кейін ең төбесінде оң жағында экспорт деген жері бар. Мына жақта сохранить дегені бар. Сохранитті басып, 100-ге дейін болуын күтеміз. Осы 100 болғаннан кейін получили істеп шығып, осындай қайтадан болып қалады. Біз естіп шығып, галереяға кірсек, тура осы біз істеген видео дайын. Maşallah diyelim nazarlar değmesin ilan ettim. Болды, сол музыка дайын. Осы мен істеген видео сізге ұнаған болса, лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.